Елорда тұрғындарының карантин жағдайында өмір сүріп жатқанына бүгін 66-шы күн. Соңғы кездері бас қалада бірқатар шектеулердің алынғаны белгілі, әсіресе кісі қарасы қалың болатын базарлардың жұмысы қайта жанданды. Қазір солардың бірінен әріптесім Нұршапағат Несіпбаев тікелей эфирге шығуға әзір. Нұршапағат, қайырлы күн. Базардағы ахуал қалай екен? Қайырлы күн, Марал. Біз дәл қазір елордадағы ең ірі сауда нысандарының бірі орталық базарда тұрмыз. Нысан өз жұмысын осыдан шамамен бір сағат бұрын, яғни онда бастады, алайда базарға келушілердің алды, мұнда он болмай келіп алып, кезекке тұрғанын байқадық. Бір айта кетерлігі, бұл азаматтардың барлығы ерлігі маска таққан және бір-бірінен алшақ тұрып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауға тырысты. Біздің базарға келгендегі байқағанымыз бірден көзімізге түскен сақтық шаралары әзірге осындай болды. Енді Марал, жаңа өзіңіз дұрыс айттыңыз, жай күндері мұнда адам қарасы қалың болады. Әсіресе бүгінгідей демалыс күндері базарға келушілердің саны едәуір еселене түсетіні белгілі. Ал карантин жағдайындағы мұндағы тіршілікке келетін болсақ, базарға келушілердің санын едәуір азайғаны байқауға болады. Тіпті сатушылардың жартысына жуығы әлі жұмысқа шықпаған. Міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Кей бутиктер әлі өз жұмысын бастаған жоқ. Базар басшылығының айтуынша, бұл сауда нүктелерінің иелері карантинге байланысты елорда аумағына әзірге кіре алмай отыр. Сондықтан олардың сауда нүктелері әлі өз жұмысын бастаған жоқ. Базар басшылығымен қауіпсіздік жөнінде біз тағы да тілдесіп көрген едік. Олардың айтуынша, нысанда адам көп жиналатындықтан сақтық шараларына өте қатаң көңіл бөлініп отыр. Сатушылардың барлығына міндетті түрде маска тағып, қолғап киюге міндеттелген. Бұдан бөлек белгілі бір уақыт сайын антисептикпен қолдарын шаюға да міндеттелген. Бұдан бөлек ғимараттың ішінде сақталуы тиіс арақашықтық мөлшері белгіленген. Енді мұндағы сатушылары мен сақтық шаралары жөнінде кеңірек тілдесіп көрген едік. Олардың берген жауабын бірге тыңдап көрейік. Біз 18 майданын ашылдық. Сол күннен бастап дезинфекция жасадық, бутиктарымызды жинадық. Содан бері жұмыс істеп жатырмыз. Және де келген адамдар маска киіп келеді, өздері де перчаткамен бәрін біліп жүр. Біз де солай маска киіп тұрамыз, перчатки қолымызды кісілер кеткеннен кейін оған дейін антисептикпен жуып тұрамыз. Енді антисептикті күніне қанша рет қолданасыздар? Сағат сайын ба мүмкін? Енді кісілер келіп кеткен сайын, және де өзіміз дәретхана бір жерге барып келген сайын, өзіміз үшін ғой ол, сондықтан да жиі қолдануға тырысамыз. Енді бір бутикке қанша адамның кіруіне рұқсат етіледі? Бір бутикке көбінесе бізде қатты не емес, бір адамнан кіріп тұрады. Яғни әлеуметтік қашықтық сақталып жатыр? Әрине. Не болмаса, өзінің туысқанымен келген болса, әрине екі адам кіріп нетіп, бутиктар қатты үлкендерінен мүмкін енді кіреді ғой, былай бізде көп адам кірмейді. Сақтық шаралары, маска киіп жүреміз күнделікті жұмыс орнында, сосын қолымызға қолғаптарымыз бар, арнайы жасалған антисептикалық құралдарымыз бар, бутикте ұстап отырмыз, арақашықты сақтаймыз. Ал іштегі тәртіп қалай? Сатушылар бір-бірлеріңізге қатты жақындайсыздар ма, әлде әлеуметтік қашықтықты сақтайсыздар ма? Әлеуметтік қашықтықты сақтаймыз, бір метр аралықта қашықтықты сақталады. Ал келушілер қалай? Келушілердің арасында маскасыз келетіндер бар ма? Маскасыз келтірмейміз, себебі біздің есіктің алдында, торговыйдың алдында адамдар арнайы сақтық шараларын сақтап тұрған адамдар бар бізде. Яғни базардағы сақтық шаралар көңілден шығады? Көңілден шығады, себебі екі есік бар, біз екі есіктің алдында да адамдар тұр арнайы прибормен температура өлшеп, маскасыз ешкімді кіргізбейді торговый домға. Базардың ашылғанына көп уақыт болған жоқ, шамамен 2 сағаттай ғана болды. Сондықтан астаналықтар, сатып алушылар біртіндеп келіп жиналып жатыр. Сондай ақ сауда нүктелерінің де біртіндеп ашылып жатқанын байқап отырмыз. Енді Марал, бір айта кетерлігі, бұл нысан, сауда нысаны өз жұмысын 18 мамырда бастаған еді. Марал, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Базардағы ең ірі сауда нысандарының бірі орталық базардағы ахуал әзірге осындай. Мен сөз кезегін өзіңізге беремін. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев, хабарымызды жалғастырамыз.